Қазақстан Республикасының үкіметі Шымкент қаласын дамытудың 2035 жылға дейінгі жаңа бас жоспарын бекітті. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайылов тиісті қаулыға қол қойды. Еліміздің ірі өнеркәсіп, сауда және мәдени орталығының бірін кешенді дамыту аясында тұрғын үй құрылысының көлемі ұлғаяды. Жаңа өндіріс аймақтары айналма, темір жол тармағы және өткізу қабілеті тәулігіне 20 мың жолаушы болатын вокзал ашылмақ. Және өнеркәсіп аумақтарын жаңғырту мәселелеріне көп көңіл бөлінеді. Олардың аумағын 2035 жылға дейін жаңа индустриялық аймақтарды салу есебінен 5000 гектарға ұлғайту жоспарланып отыр. Онда перспективалы 14 өнеркәсіп кластері дамитын болады. Қабылданған шаралар нәтижесінде 2035 жылға қарай қаланың әлеуметтік-экономикалық салаларында 1 миллионнан астам жұмыс орны болады деп күтіліп отыр. Қаланы кешенді дамыту аясында тұрғын үй құрылысы көлемін ұлғайту, барлық жерді көгалдандыру, экологиялық қауіпті аймақтарды жою және телекоммуникациялық желілерді кеңейту жоспарланып отыр. Бас жоспарда өнеркәсіп аумақтарын жаңғыртуға ерекше назар аударылған. Жаңа индустриялық аймақтарды салу есебінен олардың аумағын 5000 гектарға ұлғайту жоспарланып отыр. Қабылданған шаралар 1 миллионнан астам адамды жұмыспен қамтуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар Бадам, Қошқарата, Қарасу және Сайрамсу өзендерінің су қорғау белдеулері мен аймақтарының жобалары әзірленеді.